Бұл қызмет міндеттерін атқару кезінде қаза тапқан батырларды еске алуға арналған бір минуттық үнсіздік. Олар отан алдындағы антына адал болған марқұмдардың жақындарына гүл шоқтарын ұсынып, сый-сияпат та көрсетті. Қызметтік міндетін атқару кезінде ажал құшқан өрт сөндіру қызметкерлерінің ерен еңбегі мен табандылығы, өз қызметіне деген патриоттық сезімі біздің әрдайым есімізде деген төтенше жағдайлар департаментінің басшысы Нұрболат Дербисов, олар нағыз ер азаматтарға тән жүректілік пен батылдықты таныта білді. Сондай-ақ өлім мен өмірдің арасында арпалысып жүрген батырлардың құрал саймандары сақадай сай, дайындықтары жоғары болу керектігін алға тартты. Біздің барлық өрт сөндірушілердің табандылығы, өзінің жұмысқа деген патриоттылығы мен ерлігін көрсеткендігі әлі күнге дейін біздің есімізде. Біздің өрт сөндірушілердің еңбегін бағалап, облыс әкімі, Шымкент қаласының әкімі ұсыныс беріп, 40-қа жуық біздің өрт сөндірушілеріміз өзінің ерлігі үшін медальдарымен елбасының қолынан алған 5 біздің өрт сөндірушіміз бар. Одан бөлек қалған барлық өрт сөндірушілеріміз басқа да медальдармен марапатталды. Өткізіліп отырған спорттық шараның негізгі мақсаты өртке қарсы қызметтің сапасын күшейту. Сала мамандарының айтуынша, өрт сөндірушілер арасында олардың кәсіби шеберліктерін арттыру, күнделікті орын алатын төтенше жағдайлар кезінде өзінің жинаған тәжірибесін қолдана отырып, біліктілігін арттыру. Сондай-ақ аталған қызметке жақын арада орналасқан жас өрт сөндіруші мамандарына үлгі болсын деген ниетте өткізіп жатқандығын да жеткізді. Бүгінгі мына өткізілгелі отырған спорттық шараның негізгі мақсаты мына облыстық өртке қарсы қызметінің өрт сөндірушілері арасында олардың кәсіби шеберліктерін арттыру, күнделікті болып жатқан төтенше жағдайлар өрттер кезінде өзінің шеберліктерін таныта білу, осы мақсатта бүгінгі облыстық спорттық шара өткізіліп жатыр. Бұл біздің өрт құтқару спорты, жалпы біздің өрт сөндірушілердің арасында өткізілетін спорттық сайыс. Бұл спорттық сайыстың 4 түрінен болады. Бүгінгі жарысқа ерекше дайындықпен келген Шымкент қалалық нөмірі 3-ші мамандандырылған өрт сөндіру бөлімінің қызметкерлері жеңіс тұғырынан көрінуді көздейді. Талай алапат өртті ауыздықтаған топ өз саласының білікті мамандары. Бүгін бізде жарыс өтіп жатыр. Жарыстың болу себебі өрт сөндіру кезінде қаза болған ағаларымыздың еске алу кезінде өтіп жатыр. Бұл өрт сөндіру спорты жыл сайын өткізіледі. Бүгін біз жеңісте бірінші орын аламыз деп жүрген жеңіспен келдік. Екі күнге ұласатын спорттық жарысқа өрт сөндіру саласының жүйріктері әр өңірден келген 23 команда қатысуда. Олар өзара 100 метрлік жолақты кедергілер арқылы жүгіру, жауынгерлік қанат жаю, сонымен қатар жылжымалы сатымен оқу жаттығу мұнараларына көтерілу сынды түрлі бағытта бақтарын сынамақ. Өртке қатысты қауіпсіздік ережелерін сақтау үшін өткен шараның қорытындысы 15 мамырда белгілі болмақ. Мадина Абайқызы, Нұрдәулет Ыбыраев, Нар-Ньюс.